жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары ұрланған ұялы телефонды тапты. Төлебей көшесінің бойындағы қырғы базар маңынан бойжеткен телефонын ұрлатып алады. Артынан ол жергілікті полиция бөліміне арызданған. Ұялы телефон сатылған жерден қашып кетпекші болған жерден артынан қуып жетіп, азамат ұстау барысында Нұрлан есімді азамат өзінің ұялы телефонын, яғни жоғарғы базардан ұрлап алғанын айтып, сол ұялы телефонды сол жерге тығып, бізден қашып құтылмақшы болған жерден ұстап, Әл-Фәрей полиция бөліміне жеткізді. Ұялы телефон не деп отыр енді қазір? Ұялы телефон кейін анықталу барысында ұялы телефон жоғарғы базардан ұрланғанын анықталды. Яғни арыз шағым бар. Ұсталған ер кісі жасаған әрекетін мойындап тұр. Оған қаражат алдыңғы қылмысына қатысты жәбірленушіден кешірім алу үшін қатты қажет болған көрінеді. Жоғары базардан жарқы тұрған жерден ұрлап кеттім. Ендігі мәрте қайталанбайды. Ақша керек болды осы сізге. Сотқын қанша сатпақшы болдыңыз? Өткен бағасын сатпақшы ма едіңіз? Айтуынша, Абай аудандық полиция бөлімінде оған қатысты қылмыстық іс қаралуда. Енді екінші істің қосылуы ғажап емес. Тергеу амалдары жалғасуда. Кеше-кешкісін Адырбеков көшесінде жол көлік оқиғасы тіркеледі. Мұнда Нива автокөлігін ВАЗ-2104 маркалы автокөлік екі тұтас сызықты басып, жолдың қарсы бетіне шығып, көлікті соғып тоқтаған. Жүргізушілер өзара келісе алмаған, содан ВАЗ автокөлігінің жүргізушісі оқиға орнынан кетіп қалған. Кейіннен Нива автокөлігінің жүргізушісі 102 сым тетігіне хабарласып, жол көлік апатына шығу тобын шақырды. Байдібек би даңғылында тағы жол көлік оқиғасы орын алады. Мұнда Volkswagen Passat пен Nexia автокөлігі соқтығысқан. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ, көліктерге орта дәрежелі материалдық шығын келіп отыр. Көлік кептелісін болдырмау мақсатында жол сақшылары көліктердің соқтығысқан жеріне белгі салып, екі автокөлікті жол жиегіне шығарып қойды. Апаттың мән-жайы тексерілуде. Сейчас пик-то просто, не, расстояние стомаган, да?